Сәлем, достар! Сіздер шығармашылық мамандыққа түскіңіз келе ме, бірақ неден бастау керектігін білмей жүрсіздер ме? Мен де дәл осылай қиналған едім, бірақ менің жолым болды. Мен Қадаз Медиа курсын таптым. Бұл Қазақстандағы шығармашылық емтихан мен ҰБТ ға дайындық бойынша ең мықты орталық. Қадаз Медиа — шығармашылық емтихан мен ҰБТ ға дайындық бойынша Қазақстандағы алғашқы және бірегей орталық. 4 жыл ішінде небәрі 3780-нен астам түлек тәрбиелеп, олардың 98%-ы мемлекеттік грант иегерлері атанды. Орталық журналистика, сәулет, режиссура және актерлік шеберлік сияқты мамандықтар бойынша дайындық жүргізеді. Қадаз Медианың сабақтары — бұл жай ғана теория емес. Біз шығармашылық мамандықтар бойынша нақты дайындықтан өтеміз. Ал ең кереметі, оқуға мүмкіндік бәрінде бар. Себебі Қадаз Медиада офлайн да, онлайн да оқу форматы бар. Яғни қай қалада болсаң да, қалаған уақытында дайындала аласың. Сен бұл курстан кейін тек шығармашылық емтиханға емес, өміріңнің жаңа кезеңіне де дайын боласың. Қадаз Медианың ұстаздары нағыз кәсіпқойлар. Олар тек үйретіп қоймайды, әрбір студентке жеке мотивация береді. ҰБТ ға да дайындық Қадаз Медиада өте мықты. Арнайы әдістемелер, тест жүйелері, аналитикалық тәсілдер — бәрі де бар. Егер сен де шығармашылық мамандыққа түсуді армандасаң, өз болашағына инвестиция жаса. Қадаз Медиа — сені арманына жетелейтін алғашқы қадам. Маған сенсең, сен де жетістікке жетесің. Қадаз Медиа — таңдауым нөмір бір. Барлық ақпарат Қадаз Медиа парақшасында. Қадаз Сеньор бол, бұл сенің жолың.